Hello guys, my name is Diana and I'm your English tutor at AIPLUS. And today we are going to talk about planets, stars and space. Барлықтарыңызға сәлем, менің есімім Диана және мен сіздердің AIPLUS республикалық білім беру орталығындағы ағылшын тілі пәнін беретін тренерлеріңіз боламын. Және бүгін біз планеталар, жұлдыздар және ғарыш туралы әңгімелейтін боламыз. Всем привет, ребята! Меня зовут Диана, и я ваш тренер английского языка Республиканского образовательного центра AIPLUS. И сегодня мы поговорим о планетах, звездах и о космосе. So guys, before moving on to our new topic, let's review the quiz from our previous lesson. Ал енді балалар, жаңа тақырыпқа көшпес бұрын алдыңғы сабақтың бақылауын бірге талқылап шығайық. Итак, ребята, прежде чем переходить к новой теме, давайте разберем срез прошлого урока. Number 1. Which sentence is correct? Қай сөйлем дұрыс? Какое предложение верное? I'm going to a festival this weekend. Осы демалыс күндері мен фестивальға барамын. Я иду на фестиваль в эти выходные. Бұл жерде A, C және D нұсқалары грамматикалық тұрғыдан дұрыс емес, себебі A нұсқасында M жоқ, ал C мен D нұсқасында will тұр. А біз бұл жерде will'ды қолданбау керекпіз. Предложения в вариантах A, C и D неправильные по грамматической структуре, потому что в A нет to be am, то есть вместо I am going здесь написано просто I going. А в вариантах C и D здесь написано will, поэтому вариант B будет верным. Number 2. She is not coming to the party. Ол сауық кешке келмейді. Бұл жерде де A, B және D нұсқалары грамматикалық тұрғыдан дұрыс емес, осыған байланысты C нұсқасы ғана болады. Ал will not'ты біз қолданбаймыз, себебі will not'тан кейін coming емес, жай ғана come болу керек. Она не придет на вечеринку. Здесь вариант C будет верным, а остальные варианты неверные по грамматической структуре. То есть мы не можем использовать will not coming, потому что после will not мы должны написать только come. Number 3. Which question is correct? What are you doing tomorrow evening? Үшінші сұрақта төмендегі сұрақтардың қайсысы дұрыс? Ол A болады, себебі қалған нұсқалар сәйкес келмейді. A нұсқасында ертең кешке сен не істейсің деп сұрақ қойып тұр. B нұсқасында you мен are-дың орнына ауысып кеткен, ал C нұсқасында where are you болу керек, are түсіп қалған. Ал D нұсқасында will мен going ешқашан бірге келмейді. Какой вопрос верный? Верным будет вариант A. What are you doing tomorrow evening? Что ты делаешь завтра вечером? Остальные варианты не подходят по грамматической структуре. То есть в B перепутаны места you и are, в C не написан глагол to be, то есть здесь нет are, а в D мы will и going вместе не используем. The question number 4. What is the best title for this passage? The right option is C. What is the internet? Төртінші сұрақ. Осы мәтінге сәйкес келетін тақырып қандай? Бұл мәтін интернетке байланысты болғандықтан C дұрыс келеді. What is the internet? Интернет дегеніміз не? Найдите самое подходящее название к тексту. Так как в тексте написано про интернет, здесь вариант будет C. What is the internet? Что такое интернет? The question number 5. Find the definition of the word network. The right option is C. A group or system of interconnected people or things. Тор деген сөздің дұрыс анықтамасын табыңыздар. Оны табу үшін біз барлық нұсқаларды аударып шығу керекпіз. A нұсқасында бір-бірімен өзара әрекеттесетін миллиондаған компьютерлік желілер делінген, ал бұл тор емес, бұл интернет. B нұсқасында белгілі бір жерде орналасқан барлық тұрғылықты халықтар делінген, бұл да тор деген сөзге сәйкес келмейді, бұл халық саны деген сөзбен сәйкес келеді. D нұсқасында бірдеңе жасау үшін бір-бірімен жұмыс жасау деген сөйлем берілген, бұл да тор деген сөздің анықтамасы емес, бұл collaboration, әріптестік деген сөздің мағынасы. Осыған байланысты C нұсқасы дұрыс келеді. A group or system of interconnected people or things is network. Сонда тор немесе желі дегеніміз бір-бірімен байланысты адамдар немесе заттар тобы немесе жүйесі болады. The question number 6. How many people use the internet in 2011? The right option is D. More than 2 billion. Интернетті 2011 жылы қанша адам қолданды? Бұл сұрақтың жауабын табу үшін біз ең соңғы үшінші абзацқа қарау керекпіз. Бұл жерде 2011 жылы 2,1 миллиардтаған адамдар қолданды деп жазылған. Осыған байланысты D нұсқасы дұрыс болады. Сколько людей использовали интернет в 2011 году? И чтобы найти правильный ответ, мы должны прочитать последнее предложение последнего абзаца. И здесь написано, что к 2011 году более чем 2 миллиарда людей использовали интернет, поэтому вариант D будет верным. Больше чем 2 миллиарда. The question number 7. The origins of the internet came from the US. True.
Интернет деген сөздің қайнар көзі Америкадан шыққан. Оның дұрыс немесе дұрыс емес екенін біз табу үшін үшінші абзацтың бірінші сөйлемін оқу керекпіз. Ал бұл жерде интернеттің қайнар көзі Америкадан шыққан деп жазылған. Источники интернета пришли из Америки. Верно. Чтобы его найти, мы должны прочитать первое предложение третьего абзаца. The question number 8. More than 25% of the Earth's population are internet users. True. Дүние жүзіндегі халықтың 25%-нан астамы интернетті қолданады. Дұрыс. Бұл сөйлемнің де дұрыстығын табу үшін біз үшінші абзацты оқу керекпіз. Және бұл жерде де nearly a third of Earth population деп жазылған, ал бұл дүние жүзіндегі немесе жерде өмір сүретін халықтың 1/3 бөлігі деп жазылған. Осыған байланысты true болады. Больше чем 25% населения людей – пользователи интернета. Верно, но чтобы удостовериться, мы должны прочитать последнее предложение, и здесь написано вот nearly a third of Earth population, то есть примерно треть населения Земли. Это больше, чем 25%. Поэтому будет true. The question number 9. The internet was first introduced in 2020. False. Интернет ең алғашқы 2020 жылы шыққан. Дұрыс емес. Интернет первый раз был представлен в 2020 году. Неверно. The question number 10. Kazakhstan is the leader in the internet connection quality. Doesn't say. Қазақстан интернет байланысы сапасындағы ең басыңқы орындарда тұр. Бұл мәтінде айтылмаған. Казахстан является лидером в сфере качества интернет-соединения. Такой информации в тексте нет, поэтому будет doesn't say. Let's start with vocabulary. Енді жаңа сөздерден бастайық. Давайте начнем с новых слов. Space – ғарыш, космос. Earth – жер, земля. Solar system – күн жүйесі, солнечная система. Jupiter – Юпитер. Moon – ай, луна. Half moon – жарты ай, полумесяц. Venus – шолпан, Венера. Crescent moon – жарты ай, полумесяц. Planet – планета. Asteroid – астероид. Black hole – қара құрдым, черная дыра. Big Bang theory – үлкен жарылыс теориясы. Теория большого взрыва. Astronaut – ғарышкер, астронавт. Comet – комета. Binary star – қос жұлдыз, двойная звезда. Astronomer – астроном. Astronomy – астрономия. Elliptical orbit – эллипстік орбита. Эллиптическая орбита. Density – тығыздық, плотность. Constellation – шоқжұлдыз, созвездие. Deep space – алыс ғарыш, дальний космос. Космонавт – ғарышкер, космонавт. Dwarf planet – ергежелі планета, карликовая планета. Crater – кратер. Dust – шаң, пыль. Inner planets – ішкі планеталар, внутренние планеты. Eclipse – тұтылу, затмение. Galaxy – галактика. Falling star – аққан жұлдыз, падающая звезда. Meteorite – метеорит. Gravity – гравитация. Full moon – толық ай, полнолуние. Milky way – құс жолы, Млечный путь. Outer planets – сыртқы планеталар, внешние планеты. Orbit – орбита. Shooting star – аққан жұлдыз, падающая звезда. Rocket – зымыран, ракета. Solar – күн, солнечный. Space exploration – ғарышты зерттеу, исследование космоса. Sky – аспан, небо. Satellite – серік, спутник. Universe – бүкіл әлем, вселенная. Space station – ғарыш станциясы, космическая станция. Telescope – телескоп. Okay, before doing the exercise, let's repeat some new words. Ал енді жаттығуды орындамас бұрын бірнеше жаңа сөздерді қайталап шығайық. Теперь, перед выполнением упражнения, давайте повторим несколько новых слов. Close to – жақын, рядом. Messenger – уәкіл, посланник. Appear – пайда болу, появиться. Bright – жарқын, яркий. Quarter – төрттен бір бөлік, четверть. Giant – алып, гигант. Ring – сақина, кольцо. Agriculture – ауыл шаруашылығы, сельское хозяйство. Recently – жақында, недавно. Discover – ашу немесе бір нәрсені табу, обнаружить. Distant – алыс, отдаленный. Okay, I will give you 10 minutes for the reading task. Put the video on pause. Ал енді мәтінді оқуға 10 минут уақыт беремін, видеоны паузаға қойыңыздар. Теперь я вам дам 10 минут на чтение, поставьте видео на паузу. In the text, the author describes 8 planets in our solar system. Мәтінде автор күн жүйесіндегі 8 ғаламшарды сипаттайды. В тексте автор описывает 8 планет в нашей Солнечной системе. In the next task, you have to match the words with their meanings. I will give you 5 minutes for this task. Put the video on pause.
Келесі тапсырмада сіздер сөздерді олардың мағыналарымен сәйкестендіру керексіздер. Оны орындауға 5 минут уақыт беремін, видеоны паузаға қойыңыздар. В следующем задании вы должны сопоставить слова с их значениями. На данное задание я вам дам 5 минут, поставьте видео на паузу. Number 1. Solar system is B. The sun and all its planets. Солнечная система – это B. Солнце и все его планеты. Күн жүйесі ол B. Күн және оның барлық планеталары. Number 2. Distance is A. How far away something is from another thing. Қашықтық ол A. Бір заттың екінші заттан қаншақты алыс екенін көрсетеді. Расстояние – это A. Оно показывает, как далеко что-то находится от другой вещи. Number 3. Diameter is D. How far from one side to the other. Диаметр ол D. Бір жақ нүктеден екінші жақ нүктеге дейінгі арақашықтықты көрсетеді. Диаметр это D. Показывает расстояние от одной стороны до другой. Number 4. Billion is C. 1 billion. Миллиард бұл C. 1 миллиард. Миллиард это C. 1 миллиард. In the next exercise, you have to read the text and mark true or false according to the text. I will give you 5 minutes for this task. Put the video on pause. Келесі жаттығуда сіздер мәтінді оқып, егер сөйлем дұрыс болса true деп, ал егер сөйлем бұрыс болса false деп жазып шығуларыңыз керек. Осы тапсырманы орындауға 5 минут уақыт беремін, видеоны паузаға қойыңыздар. В следующем упражнении вы должны прочитать текст и отметить true, если предложение верное, либо false, если предложение неверное. На данное задание я вам дам 5 минут, поставьте видео на паузу. Number 1. Earth is our solar system's largest planet. False. Jupiter is our solar system's largest planet. Жер күн жүйесіндегі ең үлкен планета. Дұрыс емес. Күн жүйесіндегі ең үлкен планета Юпитер. Земля – самая большая планета нашей Солнечной системы. Неверно. Юпитер является самой большой планетой в нашей Солнечной системе. Number 2. Uranus is larger than Neptune. True. Уран Нептуннан үлкен. Дұрыс. Уран больше Нептуна. Верно. Number 3. Jupiter is the third planet from the Sun. False. Jupiter is the third brightest object in the night sky. Юпитер күннен кейінгі үшінші планета. Дұрыс емес, Юпитер түнгі аспандағы үшінші жарқын нысан. Юпитер третья планета от Солнца. Неверно, Юпитер третий по яркости объект в ночном небе. Number 4. Mercury has 2 moons. False, it doesn't have any moons. Меркурийдің 2 айы бар. Дұрыс емес, оның айлары жоқ. У Меркурия есть 2 луны. Неверно, у Меркурия нет никаких лун. Number 5. Saturn is the only planet that has rings. False, some other planets have rings too. Сатурн сақиналары бар жалғыз планета. Дұрыс емес, кейбір басқа планеталарда да сақиналар бар. Сатурн – единственная планета, имеющая кольца. Неверно, некоторые другие планеты тоже имеют кольца. Number 6. Earth is mostly covered by water. True. Жер негізінен сумен қоршалған. Дұрыс. Земля в основном покрыта водой. Верно. Number 7. Neptune was discovered by French and German astronomers in 1846. False. Neptune was discovered by French and English astronomers. Нептунды француз және неміс астрономдары 1846 жылы ашқан. Дұрыс емес, Нептунды француз және ағылшын астрономдары ашқан. Нептун был открыт французскими и немецкими астрономами в 1846 году. Неверно. Нептун был открыт французскими и английскими астрономами. In the next task, answer the questions below. I will give you 10 minutes for this task. Put the video on pause. Келесі тапсырмада төмендегі сұрақтарға жауап берулеріңіз керек. Осы тапсырманы орындауға 10 минут уақыт беремін. Видеоны паузаға қойыңыздар. В следующем задании ответьте на вопросы, приведенные ниже. На данное задание я вам дам 10 минут. Поставьте видео на паузу. Number 1. How many planets don't have a moon? 2. Қанша планетада ай жоқ? 2. Сколько планет не имеют луны? 2. Number 2. Which planet gave its name to a day of the week? Saturn. Қандай планета өз атын аптаның күніне берді? Сатурн. Какая планета дала свое название дню недели? Сатурн. Number 3. Which planet is not named after Roman or Greek god? Earth. Қандай планета Рим немесе грек құдайының есімімен аталмайды? Жер. Какая планета не названа в честь римского или греческого бога? Земля. Number 4. What is an example of a dwarf planet? Pluto. Ергежейлі планетаның мысалы қандай? Плутон. Что является примером карликовой планеты? Плутон. Number 5. Which planet has a large moon and oceans? Earth.
Қай планетада үлкен ай мен мұхиттар бар? Жерде. Какая планета имеет большую луну и океаны? Земля. Number 6. Which planet is the smallest? Mercury. Ең кішкентай планета қандай? Меркурий. Какая планета самая маленькая? Меркурий. Number 7. Which planet was first named after a person? Uranus. Қай планета алғаш рет адамның есімімен аталды? Уран. Какая планета была впервые названа в честь человека? Уран. Our today's grammar topic is the words when and while. We use when and while to describe simultaneous actions or interrupted actions. Usually, after while, we use past continuous. After when, we use past simple. For example, while I was doing my homework, someone phoned me. Or, when I came home, my brother was sleeping. Also, sometimes while is used to describe parallel actions. For example, my father was working in the garden while my mother was cooking dinner. Біздің бүгінгі тақырыбымыз when және while шылаулары. Біз while мен whenді бұрын болған екі іс-әрекетті айтқан кезде қолданамыз. Әдетте, whenнен кейін past simple жазылады, ал whileдан кейін past continuous жазылады. Мысалға, when шылауын біз бір әрекет екінші іс-әрекетті үзгенде қолданамыз. When кезде деп аударылады, ал while аралықта деп аударылады. Ал енді мысал келтірейік. While I was doing my homework, someone phoned me. Мен үй жұмысымды жасап отырған аралықта біреу қоңырау шалды. Немесе, when I came home, my brother was sleeping. Мен үйге келген кезде менің ағам ұйықтап жатты. Сондай-ақ, біз кейде while деген шылауды екі қатар болып жатқан іс-әрекетті айтқан кезде қолданамыз. Мысалға, my father was working in the garden while my mother was cooking dinner. Менің әкем бақшада жұмыс істеп жатқан уақытта менің анам кешкі асты дайындап жатты. Наша сегодняшняя грамматическая тема – это союзы when и while. Мы используем when и while для описания действий, которые были прерваны какими-либо другими действиями. Обычно после while мы используем past continuous, а после when past simple. While переводится как в то время как, а when переводится как когда. Давайте приведем примеры. While I was doing my homework, someone phoned me. В то время, как я делала домашку, кто-то мне позвонил. Либо when I came home, my brother was sleeping. Когда я пришла домой, мой брат спал. Также иногда while используется для описания одновременных действий. Например, my father was working in the garden, while my mother was cooking dinner. Мой папа работал в саду, в то время как моя мама готовила ужин. So guys, let's do the exercises related to this grammar rule. In exercise 4.1, you have to complete the sentences with when or while. I will give you 8 minutes for this task. Put the video on pause. 4-1 жаттығуында сіздер бос орындарды when немесе while шылауларымен толтырып шығу керексіздер. Осы тапсырманы орындауға 8 минут уақыт беремін. Видеоны паузаға қойыңыздар. В упражнении 4.1 заполните пробелы с помощью when или while. На данное задание я вам дам 8 минут. Поставьте видео на паузу. Number 1. While my father was reading a book, my mother was looking at the family album. Менің әкем кітапты оқып жатқан аралықта, анам отбасылық альбомға қарап отырды. Бұл жерде my father was reading past continuous болғандықтан, оның алдына while шылауы жазылады. Пока отец читал книгу, или в то время, как отец читал книгу, мама рассматривала семейный альбом. Так как здесь предложение my father was reading a book в past continuous, мы используем перед ним союз while. Number 2. I was having a shower when my friend broke my mother's favorite vase. Досым анамның сүйікті вазасын сындырған кезде, мен душ қабылдап жатқан едім. Бұл жерде my friend broke my mother's favorite vase дегеніміз past simple мен жазылғандықтан, оның алдына when шылауы жазылады. Я принимал душ, когда мой друг разбил любимую мамину вазу. Так как предложение my friend broke my mother's favorite vase стоит в past simple, мы используем перед ним союз when. Number 3. When the teacher came into the classroom, some students were arguing with each other. Мұғалім сыныпқа кірген кезде, кейбір оқушылар бір-бірімен ұрсып жатты. Когда учитель вошел в класс, некоторые ученики спорили друг с другом. Number 4. I arrived home while all the guests were having tea and biscuits. Мен үйге барлық қонақтар печенье мен шай ішіп отырған кезде келдім. Я приехал домой, когда все гости пили чай с печеньем. Number 5. When she was a little girl, she visited her relatives with her mother. Ол кішкентай болған кезде
туыстарына анасымен бірге барған. Когда она была маленькой девочкой, она навещала своих родственников вместе с матерью. Number 6. I like working in groups and pairs when I was a secondary school student. Мен орта мектепте оқып жүрген кезімде топтарда және жұпта жұмыс істегенді ұнататынмын. Мне нравилось работать в группах и парах, когда я учился в средней школе. Number 7. While Sue was waiting for the 12 o'clock train, she met an old friend. Сью сағат 12-дегі поезды күтіп тұрған аралықта ескі досымен кездесіп қалды. Пока Сью ждала полуденный поезд, она встретила старого друга. Number 8. The Pearsons were having a large breakfast when the doorbell rang. Есіктен қоңырау шалған кезде Пирсондар таңғы асын ішіп отырған еді. Пирсоны плотно завтракали, когда в дверь позвонили. Number 9. My father was waiting in the car while my mother was doing shopping. Анам дүкенге барған аралықта әкем оны көлікте күтіп отырған болатын. Отец ждал в машине, в то время как мама ходила по магазинам. Number 10. What were you doing when the teacher looked at you suddenly? Мұғалім сізге кенеттен қараған кезде не істеп отырдыңыз? Что вы делали, когда учитель внезапно посмотрел на вас? In exercise 4.2, complete the sentences with past simple or past continuous using the verbs in brackets. I will give you 10 minutes for this task. Put the video on pause. 4-2 жаттығуында сөйлемдерді жақшадағы етістіктерді қолдана отырып past simple мен немесе past continuous пен аяқтап шығу керексіздер. Осы тапсырманы орындауға 10 минут уақыт беремін, видеоны паузаға қойыңыздар. В упражнении 4.2 завершите предложение с past simple или past continuous, используя глаголы в скобках. На данное задание я вам дам 10 минут, поставьте видео на паузу. Number 1. Mr. Thompson was driving very fast when he hit a tree. Мистер Томпсон ағашқа соғылған кезде көлікті қатты айдап бара жатқан еді. Мистер Томпсон ехал очень быстро, когда врезался в дерево. Number 2. Jack was milking the cows when a stranger came into the barn. Джек бейтаныс адам сарайға кірген кезде сиырларды сауып отырған болатын. Джек доил коров, когда в амбар вошел незнакомец. Number 3. Susan saw the burglar while he was rushing into his car. Сьюзен ұрлықшы көлігіне жүгіріп бара жатқан аралықта оны көріп қалды. Сьюзен увидела грабителя в то время, как он бросился к своей машине. Number 4. My uncle was listening to the radio when the earthquake happened. Менің ағам жер сілкінісі болған кезде радионы тыңдап отырған. Мой дядя слушал радио, когда произошло землетрясение. Number 5. The old lady was trying to cross the street when a boy offered help. Қарт әйел бала оған көмек ұсынған кезде көшені кесіп өтуге тырысып жатқан еді. Старушка пыталась перейти улицу, когда мальчик предложил ей помощь. Number 6. All the children were sleeping when their father opened the front door. Әкесі алдыңғы есікті ашқан кезде барлық балалар ұйықтап жатты. Когда отец открыл входную дверь, все дети уже спали. Number 7. While Mr. Trump was fixing the television, he fell asleep. Трамп мырза теледидарды жөндеп жатқан аралықта ұйықтап қалды. В то время как мистер Трамп чинил телевизор, он заснул. Number 8. Tina was playing with her dolls when her brother finished his homework. Тина ағасы үй тапсырмасын аяқтаған кезде қуыршақтармен ойнап отырған. Тина играла со своими куклами, когда ее брат закончил свою домашнюю работу. Number 9. I was working on the science project when you came into the room with a big chocolate cake in your hand. Сіз бөлмеге үлкен шоколад тортпен кірген кезде, мен ғылыми жоба бойынша жұмыс істеп отырған едім. Я работал над научным проектом, когда ты вошел в комнату с большим шоколадным тортом в руке. Number 10. The children were playing tennis when their grandmother called them for lunch. Балалар әжесі түскі асқа шақырғанда теннис ойнап жатқан болатын. Дети играли в теннис, когда бабушка позвала их на обед. Thank you guys for your attention. Don't forget to learn new words and to do your home task. See you next time. Bye bye.